Сәлем менің сүйікті оқырмандарым. Бүгін біз ауызда ерейтін, дәмі өте керемет, жұп-жұмсақ, бала күніміздегідей жеген рогалики жасаймыз. Ол үшін бізге әрине ұн керек, 440 грамм. Ұнға біз маргаринімізді саламыз, үй температурасындағы ерітілген 180 грамм. Барлығын араластырып, шекерімізді қосамыз. Шекерді мен 60 грамм қостым. Қалауыңыз бойынша ванилин де салуға болады. Рогаликіміз сап-сары болып шығу үшін мен бір жұмыртқаны қостым. Қосымша мен бір шай қасық қаймақ салдым, себебі қаймақ өзінің бір ерекше дәмін, ерекше жұмсақтығын беріп тұрады. Жұмсақ қамыр илеп болғаннан кейін 30 минутқа холодильникке салып қоямыз. Холодильниктен шығарып алғаннан кейін, мына видеода көрсетілгендей, қамырымызды әр бөлікке бөлеміз, және де шарик етіп оны домалақтап, өзімізге қазір ыңғайлы болу үшін бір шарикті иілеп, оны әр бөлікке бөлеміз. Қазақша контентті қолдайтын болсаңыздар, менің YouTube каналымдағы жүргізіп жүрген қазақша рецепттерімді қарап, менің каналыма тіркеліп қойыңыздар. Дайындаған рогаликімізді 180 градустағы 30 минутқа пісіріп аламыз. Міне дайын болған рогаликімізді біз сахарный пудраға араластырып, столға, шайға қоя беруге болады. Ас болсын.